Assalamu alaikum kadirli değerli körmenleri. Biz yıl başında öner tapkış Abdümütel İbadullah ağamızı da osu studiyaga çakırıp biraz sınaqtarını ötküzgen bolatmız. Bugün süyünçü jañalyk bu kişi hazırkı eldin barlığı karşı küresip jatkan koronavirüske karşı üyde awa battak şarkılı awanı ılgaldandırışı arkılı dezinfekciya jasaudyñ jaña täsilin özü üyinde koldanıp körüp biziñ studiyamızga kelip hazır körsötkeli otur. Bastay beriniz. Ne diyeyim ki kardeşim adam. Koronavirüs degen solku bizim yerimizimiz kardeşim bütün dünyanın caylak biratı olar. Soğan yani birimiz birge bir birge cum olup soğan karşı özümüzün koldan kegeçi asbaplardan faydalanıp faydalanıp kursak degen ümitim adam bir tecrübe etkisi gördüm. Solar sizge kursetmek istedim. Al endi осыған қарсы мысалы қазір супермаркетке, гипермаркетке барғандар, базарға барғандар мысалы банкоматтың алдында қызмет атқарғандар осыған қолын ылғалдап алуына болады дейсіз ғой. Бұны қалай ашылады, қалай қосылады? Бұл өзі аппарат. Үйде мысалы бетовой техника болмаса ғой, үйде пашар, не, ылғал шығарып, үйді салқын жаздың күнге жақсы пайдалы. Соны кеше үйде отырып осындай жағдайларды телевизорлардан көріп отқан екен мен де. Осыған жаңа бір спирт құйып көрейші. Жаңа пар шығарса қолды спиртпен жуу, сабынмен жуу, болмаса жаңа хлормен жуу деп тазалаңдар деп жатыр ғой. Мысалы үшін соны көрейін деп бірінші оған жаңа хлорын сусап көрсем пар шықпады. Аңдан болды, неге шықпайды? Кейін қой дедім да, одан кейін спирт арақпен кішкене суға спирт араластырып неғса болды да шықпады. Ал су құйсам пар шығады. Аңдан болды. Одан кейін қой өмірлік опыт қой, бұның қайтып енді оны хлор істесем де жаңағы нені істесем деп ойлап жатсам да есіме түсіп қалды. Мынаның ішінде де мына өзімізде қазір любой аптекаға барсаңыз мына ақ хлор бар иә. Қазір бәрі медицина магазин, бәрі супермаркет болсын суға таблетка хлор. Таблеттің хлоры. Содан пайдаланып жатырмыз ғой енді. Одан кейін біз енді бұл енді арзан жолы. Мысалы үшін неген алдын супермаркетте жаңағы нені алдына қойсып қазір қол сәл дезинфекциялау ашылады. Маған дейін су құйдыңыз ба? Маған су өзі су мына жақтан құйылады. Мен просто мына қысқартып өзі жаңағы документ несінде бар ғой. Одан кейін мұны қойып былай қойғаннан кейін мына арқалы қосылады міне. Ал енді осыған мен бұған енді бұл шықты жаңағы спирт құйсам болмады. Жаңағы су араластырып одан кейін хлор су араластырып хлор құйсам да болмады. Одан кейін не қылуым керек? Өйтіп ойладым, былай ойлап кейін ол таблеткасын хлорын таблеткасын алып алдым. Одан кейін мында қысарып пәке міне қараңыз міне мына шет қалы жіпке байлап қазір мынаның исін көрсеңіз басқа да міне неғып тұр. Иіс жоқ, иіс жоқ, ешқандай. Одан кейін біз бұған мына нені қойдық, хлорды байлап қойдық. Хлорды байлап неге парвоз арқылы өтеді ғой енді. Қойғаннан кейін қараңыз мысалы үшін жаңа қазір біраз уақыттан кейін шыға бастаймын. Өте шығады. Былай қойсаңыз мысалы үшін кіргенде ма қолды суға неге неғымасын неғып кетсе осыған асығыс адамдар осыған қолды осылай шайып алады да жүре береді. Шайып аласа уже жаңағы бактериялар нелерді неғылуге жақсы міне микробтарды өлтіруге. Бұның сонда мына біреуінің өзі бір таблетка қанша уақытқа дейін жететін болып тұр? Мынау не қанша істегенше мынау су бір су тозып қойсаң 10 сағатқа дейін жарайды мысалы үшін алатын 25 ватт та сондай екен мысалы үшін. Жаңа неғылады мынау әдемі болып тұр. Бір жағынан бөлмені түгелдей қамтуға да болады. Су мына пар көтерілсе төменге түсе береді мысалы үшін төменде бәрін дезинфекция қылып несіне пайдасы. Бұл енді қазір біздің дүкендерде бар ма осындай құрал? Дүкенде болу керек қой, біз қазақстаннан алынған нәрсеміз ғой. Астананы алып келді балам, соны үйде былтыр пайдаланып жүргенбіз. Кейін мына бұл қанша шаршы метрге дейін бұнымен қамтуға болады деп ойлайсыз? Әлде мына адамдарды неғылған кезде бір комнатаның керегі жоқ қой. Мен мысалы үшін сіз жаңа банкоматқа барасыз, болмаса жаңағы кассаға кіре берсе сосын қазір лифттеріңде кнопкасын басуға рұқсат бермей жатыр ғой, қолмен басуға дейді. Анау жаңағы коронавирус қол арқалы көп жұғады екен. Содан кейін жаңағы қолды былай қойғаннан кейін микробы барып ананы басып шығып бара жатқан тағыдан неғып кетсе уже біздің нем жеңілденеді да мысалы микроб сол неғып жіберген. Мынау жақсы жаңалығыңыз шынында да елдің ертең қолдауына үйде бекерге үйде көп адам енді бар ғой бұл. Мен мысалы үшін менде болған сияқты басқа жаңағы пайдалануға үйінде үйде
Ana yakın mana Kayta kayta жоо бергенче дейсиз. Жоо бергенче балдар чай берип кетет. Немерелерге да балдарга да бир неп кетсе. Балдар кызыкшын деп ойлойт го мына мен. Эл көп отурууга болмайт. Жа эгер кеметим десең, ары үйгө өкүс бар мен жагайын азайтып коесуң. Ала беке мына тапкан жаңалыгыңыз одан ары карай элдин ийгилигине жарай берсин. Кутту болсун. Осындай жумуштарыңыз кандай да пайдалуу жумуштарыңыз болсо келип туруңуз студиябызга. Айтып элге сал болсо да пайдасы үчүн алып кыйынчылыктар жеңилтирет деп не кылып атырык коем ким билет. Жакшы, рахмат сизге.